1873 жылы американдық құрастырушы Хиром Стивенс Максим автоматты қарудың алғашқы моделін Максим пулеметін ойлап тапты. Ол бұрын пайдаланылмаған қарудың қайта қалпына келтіру энергиясын пайдалану туралы шешімге келді. Бірақ бұл қарулардың сыналуы мен іс жүзінде қолданылуы 10 жылға тоқтатылды. Өйткені Максим тек зембірекші ғана емес, және қарудан басқа да нәрселерге қызығушылық танытты. 1880 жылдардың басында Максим өзінің пулеметінің жұмысын қайта бастады. Бірақ сыртқы түрі бойынша оның қаруы 1873 жылғы модельден қатты айырмашылығы болды. Қару бірінші дүниежүзілік соғыс және Ресейдегі азаматтық соғыс кезінде сәтті қолданылды. 1910 жылы Максим пулеметі Туладағы қару зауытында шығарыла бастады. Суреттер мен лицензияларды Максимнің компаниясынан сатып алынды. Доңғалақты машинаны орыстың әскери инженері Соколов ойлап тапты. Пулеметтің алғашқы үлгілерінде қымбат металдардан жасалған үлкен еңбек шығыны бар жоғары білікті зембіректерді қажет ететін бөліктер болды. Сондықтан Максим пулеметін оны жасау қиын болған. Кішкентай паровоз сияқты, кейін жез, қола, болатпен алмастырылды. Пулемет әр қашан қымбат өнім болды. 1904 жылы наурызда Тула қару зауытында Максим пулеметін жасау туралы келісім жасалып, зауытта пулеметтерді шығару басталды. Пулемет модернизациясы 1930 жылда жүргізілді. Бірақ онша маңызды болмады. Сонымен корпусты сумен толтыруға арналған тесік кеңейіп, бұл оны қыста қармен толтыруға мүмкіндік берді. Мылтықтың калибрі өзгермеген. Максим пулеметі ұшақтарға, танктерге, бронетранспортерлерге орнатыла бастады. Максимнің 2014 жылы Донецк әуежайын қорғау кезінде қолданғаны туралы фактілер бар. Осылайша бұл қарудың тарихы 100 жылдан астам уақыт бойы жалғасып келеді. Қазақтың батыр қызы Мәншүк небәрі 18 жасында өз еркімен Қызыл армия қатарына алынып, 21-ші атқыштар дивизиясының құрамына ұрысқа қатысты. Аға сержант, пулеметші Мәншүк ұрыстарда өзінің мергендігімен және тобында батылдығымен көзге түсті. Невель қаласы үшін болған кескілескен шешуші ұрыста Мәншүк ақтықтың демі біткенше пулеметтен оқ боратып, қаһармандықпен қаза табады. Бүгінде Ерлік пен Еңбек даңқ музейінің бөлімінде нағыз Максим пулеметін көре аласыздар. Максим пулеметі шынымен ақ қару-жараққа айналды. Ол екі дүниежүзілік соғыс кезінде орыс және кеңес армиясының тарихынан ажырамас болып, азаматтық соғыстағы барлық соғысушы тарапымен бірге қаз қызмет етті. Қару соғыс суретшілерінің суреттерінде бейнеленген. Ол бұрында фильмдерде түсірілген және қазіргі кезде түсірілуде. Максим поэзия мен әндердің кейіпкеріне айналды.